Сиңири тартылып, құрысып қалатын баламды емдеуге мүмкіндік жоқ деген көп балалы ана көптен көмек сұрап отыр. Аяда үйде амалдап күн кешіп жатқан кейіпкер туралы толығырақ келесі сюжетте. Айгүл 6 баланың анасы, 7-ші сәбиіне аяғы ауыр. Айы күні жақындап отырған ана ауыр жұмыс деп табыс табады. Бар баланы асырайды. Бірақ тұрмыстың тауқыметі жанды қинап, жағдайды түземей тұр дейді кейіпкер. Еңбектен қашпаймыз, мен 2 күн жұмыс істеймін, 2 күн жолдасым істейді. Мен істейтін ертең суббота воскресенье түсем, әр продавец болып та жұмыс істеймін магазинде. Ешкім балаға жармаймын. Еңбегім бар, еңбек қыламын. Жетпейді ғой. 6 бала шағын қайға жетесің. Қиыны қаржының аздығы ғана емес, баланың ауруы. Ата-анасы мектепке енді аяқ басқан ұлды жиі талып қалады. Көбіне көшеден тауып келеміз деп отыр. Бірақ аурудың нақты диагнозы жоқ. Баланы 4 жасынан білдім. Диагнозы судорога беріп құлаған кезде. Көшеде құлап қалады, алып келеміз. Түнде құлап жатқан кезде ерні көгеріп қалады. Мазақтайды балдар. Жынды, сен жындысың дейді. Бұл мен жынды емеспін деп шығады. Бұған дейін адам сенгісіз жағдайда тұрып келген отбасы үйдің төбесі құлағанда, астында қалып, абырой болғанда жан сақтапты. Қазір 6 бала ата-анасымен бір бөлмені мекен етеді. Тапқан табысым мен тұрғызған баспанам осы дейді кейіпкер. Бұған дейінгі лашыққа қарағанда жағдай әрине тәуір, бірақ жылу жартпайды. Отбасының шешімін таппаған бірнеше мәселесі бар, сондықтан заңдық кеңес бере алатын маман болса дейді. Ал материалдық тұрғыда машақат көріп жүрген көп балалы үйге атаулы әлеуметтік көмек тағайындалған. 2019 жылдан бері көрсетіліп жатқан көмекке Айгүл Үстірлаева биыл да өтініш берген. Айыспын алам, бірақ айыспынды кредитке құйып отырам мен. Көмек бардан жоқ айтырсыз. Мына кредитім жауып отыр қазір. Айыспын аламыз. Балалардың ішер тамақ, киер киімін, отбасының тұрар жері мен істер қызметін алаң қылған кейіпкер кез келген көмекке зәру. Ол балаларын бар жақсыны көрсе, тым болмағанда солар жұрт қатарлы ғұмыр кешсе дейді. Мадина Оқас, Медет Саматұлы, Алматы телеарнасы.